Қайырлы күн, саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Бүгінгі біздің сіздермен өтетін тақырыбымыз тағамдық қоспалар ретінде қолданылатын азот қышқыл және де нитраттар өкілдері. Алдымен тоқталсақ, Е249 атты калий нитриті, Е250 атты натрий нитриті, Е251 натрий нитраты және де Е252 атты калий нитратына тоқталамыз. Ең алдымен Е249 калий нитриті, яғни бұл тағамды қоспа және консервант ретінде қолданылады екен. Бактерицидтік, яғни заттардың бактерияларды жою қабілетін осы тағамдық өнеркәсіпте қолданады екенбіз. Және осы консерванттың негізгі қасиеті, және осы бактерицидтік қасиеті арқасында бұны консервант ретінде қолданады екен. Жалпы Е249 консерванты ет және де балық өнімдерін өндіруде қолданылады екен. Яғни оның негізгі мақсаты ботулиниум дейтін токсиннің пайда болуын алдын алады екен, яғни жол бермейді екен. Яғни тоқталсақ, ботулиниум дегеніміз не? Ботулиниум токсині деп отырғанымыз бұл ең күшті улану, яғни улану қауіптердің ішіндегі ең күштісі осы токсинмен улану екен. Яғни бұл қауіпті аурудың себебі ботулизм, яғни көбінесе өліммен аяқталатын клостридиум ботулиниум дейтін бактерияның жаңағы ет пен балықта тіршілік ету ортасын таңдау нәтижесінде пайда болады екен. Яғни бізде шикі дейміз, шикі ет пен балықтың жалпы өмір сүретін ортасы осы бактериялар екен. Сондықтан осы бактериядан байқау керек. Және де осы ботулиниум токсині үйдегі консерві, яғни бұқтырылған және де маринадталған саңырауқұлақтарда да пісіру технологиясын сақтамау жағдайында да түзіледі екен. Яғни дұрыстап консервіленбесе, бұл токсиндердің, бактериялардың шығуы әбден мүмкін екен. Калий нитриті жалпы мынандай тағамдарда кездеседі екен. Яғни бұл балық немесе ет консервілерінің құрамында, шұжықтар мен сарделькалардың құрамында және де кептірілген немесе ыстылған балықтың құрамында кездеседі екен. Е49 тағамдық қоспасы ретінде. Қолдануына келетін болсақ, ыстылған шұжық немесе емделген балықты жегеннен кейін біз шөлдей бастайды екенбіз. Яғни осы шөлдеудің негізгі миссиясын орындайтын осы Е249 екен. Яғни осы консервант кептіргіш немесе орысша айтқанда сушняк дейміз ғой, сондай шөлдей берудің негізгі нәтижесі осы Е249-ның астарына жатыр екен. Әйтпесе бұндай консервант қосылмаған жаңағы балықтар немесе еттер негізінен шөлдетпеу керек екен. Және де неліктен калий нитритін қабылдаудың ықтимал қауіптерін біле отырып, оны тамақ өнеркәсібінде жаңағы қолдануға тыйым салынбаған. Себебі Е249 бұл жойылған кезде ботулизм дейтін аурудың жаңағы күрт артуына әкеп соғады екен. Сондықтан бізде Е249-ның осындай пайдасы бар екен. Келесі біздің Е250 атты натрий нитриті, бұл консервант, тартылған ет, яғни фарш дейміз, жалпы кез келген фарштың құрамына қосуға негізделген екен, яғни заңды түрде қосылады екен. Яғни бұны ГОСТ осындай 4197-74 атты талабында жазылған екен. Сонымен қатар азық-түлік өнеркәсібінде Е250 бізде шұжық, ет және де балық өнімдерінің жарамдылық мерзімін ұзарту мақсатында консервант ретінде қосылады екен. Яғни бізде нағыз табиғи, егерде балық, жаңағы ет жейтін болсақ, олар бір күннен астам жарамай қалады екен, олар ашып кетеді екен. Ал сол жаңағы жарамдылық мерзімін ұзарту үшін осы көмектесетін консервантымыз Е250 болып табылады екен. Сонымен қатар құндылығына келетін болсақ, тағамдық қоспаның құндылығын анаэробты бактериялары, яғни соның ішінде алдында айтып өткендей, яғни ботулизм таяқшаларын тиімді басуда көмектеседі екен. Сонымен қатар ішек қоздырғышы, яғни бұл да бактериясына да әсер етеді екен. Сонымен қолдануына келетін болсақ, натрий нитриті бұл тамаша антиоксидант болып табылады. Яғни Е249 бұл консервант болса, Е250 бұл антиоксидант екен. Яғни оның көмегімен бізде ет және де балық өнімдердің түсімен, яғни сол беретін қызыл түстеріміз немесе басқа да анық қанық түстердің болуы және де шұжықтың хош иісі, яғни біз колбаса немесе әртүрлі шұжықтардың иісін иіскегенде сол шұжықтың иісінің келуі де осы антиоксидантқа байланысты екен. Яғни бұл нағыз табиғи шұжық немесе еттің мүмкін жаңағы иісі
иісі жоқ шығар, немесе иісі басқалай болады. Ал дәл осы шұжықтың иісін осы 250 тағамдық қоспасы береді екен. Сонымен қатар натрий нитриті дайын тұзды ерітінділер түрінде бір көлемге 2,5% аспайтын концентрацияда, немесе де басқа тағамдық қоспалармен бірге қолданылады екен. Яғни бізде натрий нитритінің таза өзі емес, тұзды ерітіндісі және де 2,5% мөлшері ғана қосылады екен. Сонымен қатар басқа да тағамдық қоспамен бірге қолданылады екен. Және де Е250 бұл Ресейде рұқсат етілген. Нормасы 1 килограмм өнімге 50 миллиграмм ғана, яғни өте аздаған мөлшерде ғана қосуға рұқсат етілген. Ал Еуропалық одақ елдерінде ас тұзына 0,16% қосымша ретінде ғана рұқсат етілген. Яғни өте аз мөлшерде ғана қолдану керек. Ал егер де тағамдық қоспаны Е250 артық мөлшерінен қосып жіберсе, міндетті түрде ол улы болып саналады екен. Яғни денсаулыққа теріс әсер ету дәрежесі бойынша қауіптіліктің 1-ші класы, яғни 1-ші санатына жатқызады екен. Және де осындай жаңағы денедегі шекті рұқсат етілген нормадан асып кететін болса, мынандай проблемаларға душар етеді екен. Яғни бұл бірінші қандағы гемоглобиннің түзілуіне, яғни оттегінің ашылуына алып келеді екен. Орталық жүйке жүйесінің бөлімдерінің зақымдануына алып келеді. Бауырдың интоксикациясына және де шырышты қабықтың тітіркенуінде және де тыныс алу жолдарының ауруына әкеп соқтырады екен. Сондықтан шамадан тыс мөлшерде, яғни жаңағы 50 миллиграммнан аспайтын ғана мөлшерде қолдану керек екен. Және де 2 граммнан астам натрий нитритін қолдану өлімге әкелетін доза. Яғни бұл натрий нитритінің өзін 2 граммнан асатын болса, ол өлімге әкеліп соғады екен. Және де шұжық әуесқойлар, яғни шұжықты жақсы көретін адамдар үшін бұл қауіпті емес, яғни дүрбелең соқпаңыздар. Себебі өліммен аяқталу үшін бір тамақ үшін 100 килограммға дейін жуық өнімді жеу керек екен. Яғни 100 килограммнан артық өнім жесе ғана адам уланып қайтыс бола алады екен. Яғни оңға дейін аздаған мөлшерде желінген шұжықтардан ешқандай зиян көрмейді екенсіз. Және де мынандай қауіптер бар екен, яғни қуырылған бекон, біздің сүйікті таңғы қосылады, немесе де басқа да ысытылған ет жанкүйерлері мәзірін қайта қарау керек екен. Өйткені қыздырған кезде жаңағы натрий нитритінің аммиак туындылары химиялық реакциясы жүреді екен. Яғни олар әрдайым ет өнімдерінде болады. Яғни еттің құрамында натрий нитриті болады. Ол жаңағы қыздырылған температура берілген кезде аммиак туындыларын ыдырайды екен. Яғни ол канцерогенді органикалық қосылыс N-нитразамин дейтін органикалық қосылысқа ыдырайды екен. Және де бұл қосылыс өте қауіпті, себебі ол канцероген, яғни ісік ауруларын алып келеді екен. Екіншіден, ақш ғалымдары нитразаминдердің ішек пен ұйқы безінің қатерлісігінің дамуына әсерін жалпы дәлелдеген екен. Сондықтан өте абай болу керек екен. Және де үшінші, С, А, Е дәрумендер және де құрамында антиоксиданттардың көп мөлшері бар тағамдарды канцерогендік қасиеттерді әсер етуге көмектеседі. Яғни бұл жаңағы антиоксидант құрамында бар заттармен қоса, сіз әрдайым осы дәрумендер бар заттарды жеп тұр, немесе дәрумендердің өздерін тікелей қабылдап отыру керек екенсіздер. Өйткені бұл жаңағы ісіктің алдын алуға сәл де болсын көмектеседі екен. Келесі біздің тоқталатын тағамдық қосуымыз Е251 атты натрий нитраты, яғни бұл да консерванттар тобына кіреді екен, азот қышқылының натрий тұзы болып табылады. Қолдануы, яғни бұл да ет өнімдерін өңдеу кезінде бояуды бекітуші ретінде, яғни осы еттің қызғылт түсі андай қанық түс болуына осы Е251 де әсер етеді екен. Және де кездесетін тағамдарына келетін болсақ, яғни пісірудің кез келген түріндегі шұжықтар, ысытылған немесе мұздатылған ет өнімдерінің құрамында 250 миллиграммға дейін консервілерде қолданылады екен. Сонымен қатар ірімшік, яғни оның қатты түрі, жартылай қатты, жұмсақ түрлерінің құрамына сүт негізді ірімшіктердің өнімдерінде 50 миллиграммға дейін қолданылады екен. Және де 200 миллиграммға дейінгі балық консервілері дейміз, яғни шпроттар, тұздатылған және де маринадталған балықтар, яғни майшабақ, шпресс секілді балықтардың құрамында кездеседі екен. Сонымен қолдануына келетін болсақ, Е251 бұл қатты ірімшіктердің жарылып кетпеуіне, яғни қатты ірімшіктердің жарылып
сыртқа шықпауына және де шұжық көзі жағымды қызғылт түспен қуантады екен. Яғни осы шұжықтардың еттің қызғылт яғни қызыл түсін сақтап қалуы осыған байланысты екен. Және де рұқсат етілген тәуліктік тұтынуы дене салмағының 1 килограммына 5 миллиграммнан ғана аспау керек екен. Яғни орташа салмақ 60 килограмм адам үшін жалпы айтылған екен. Және де Е251 бауыр жеткіліксіздігі мен компоненттерге аллергиясы бар немесе жоғары қан қысымы және де өттің қабыну бар адамдарға, яғни осындай аурумен ауыратын адамдардың тағамның құрамына Е251 қоспасы шектеу жасайды екен, яғни зиян болып табылады екен. Келесі біздің қозғалатын тағамдық қосымыз Е252, яғни калий нитраты. Бұл да консерванттар тобына кіреді. Азот қышқылының калий тұзы дейміз. Кездесетін тағам өкілдері бұл балық өнімдері, яғни маринадталған майшабақ, тұздатылған маринадталған шпатель, сонымен қатар ет өнімдері, яғни шұжық, ыстылған шұжық немесе кептірілген ет, қаздың бауыр өнімдерінде кездеседі екен. Ірімшіктерден салқындатылған ірімшік және де салқындатылған пиццаның құрамында да кездеседі екен. Және де зияны келетін болсақ, жалпы 0,5 граммнан артық кетпеу керек екен. Және де балалар тағамында қолдануға тыйым салынған екен. Және де құрамында бар өнімдері күнделікті өмірде қолдануға болмайды екен. Және де Е252 бұл өздігінен пайда әкелмейді екен, бірақ ол ботулизмнің тудыратын бактерияларын дамуын тежейді екен. Яғни бұл да ботулизм ауруына қарсы екен. Сонымен қатар зиянына келетін болсақ, денедегі нитраттар жаңағында нитритке айналып, яғни ол нитреттер өз кезегінде нитрозаминге айналып, канцерогенді қасиетке ие екен. Сондықтан ұрпақтың болу жүйесіне, яғни ұрпақ әкелудің өзіне әсер етеді екен. Сондықтан Е252 бар заттарды өте абайлап тұтыну керек екен. Осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.